Алматы облысында жаңадан іске қосылған сұңқар бейнебақылау камерасы 20 мыңнан астам жүргізушінің ереже бұзғанын анықтапты. Жаңа құрылғы заң бұзушылықтың 25 түрін тіркей алады екен. Ал камераның көбейгеніне шағымданған көлік иелері қара жолдың сапасы сын көтермейді деп отыр. Қырағы көз құрылғы қай жерде орналасқан және қандай заң бұзушылықтарды анықтайды? Толығырақ сюжеттен білейік. Бірнеше күннен бері қауіпсіздік белдігін тақпаған жүргізушілердің айыппұл арқалағаны туралы ақпарат әлеуметтік желіде желдей есті. Бұған дейін жылдамдықты асырған және сызықтарды кесіп өткен үшін ғана төлем жасап жүрген көлік иелері мұндайды түсінбейді ал. Десе де Алматы Көкпек автожолының 30-шы шақырымына шынымен де көпке таңсық камера орнатылыпты. Жаңадан орнатылған сұңқар құрылғысы әзірге жол көлік апаты жиі болатын орынға қойылды дейді тәртіп сақшылары. Заң бұзушылықтың 25 түрін анықтайтын камера инфрақызыл прожектордың арқасында күндіз де түнде де сапалы суретке түсіре береді екен. Осының әсерінен енді қауіпсіздік белдігін тақпаған және жүріс кезінде ұялы телефонмен сөйлескен жүргізушілерді құрылғы бірден анықтайтын болады. Сұңқар камераның енгізу жол қозғалысы қауіпсіздік арттыруға және өңір жолдарындағы бұзушылықтарды санын азайтуға бағытталған атап өтемін. Аталған жоғары технология камералар дәлдігі және сүйрет сапасымен ерекшеленеді. Әзірге іске қосылған жалғыз камераның тағы бір артықшылығы сыртқы жарық құралын дұрыс пайдаланбаған жаяу жүргіншілерге арналған жолдардан өту, белгіленген жылдамдықты асыру, көлікті тоқтату немесе тоқтап тұру қағидаларын бұзу, бағдаршамның тыйым салынған сигналына өту сынды заң бұзушылықтарды да анықтайды. Аз ғана уақыттың ішінде 20 мыңнан астам көлік жүргізушісінің жол ережесін елемегенін тіркепті. Ал қара жолда жүйткіген темір тұлпар иелерінің бейнебақылау құрылғыларының тым көптігіне өз уәждері бар. Халықтың өзі наразы болып отыр камераның көптігіне. Сондықтан да камера көп болған дұрыс, бірақ та жолды да жақсылап жасау керек деп ойлаймын. Бір айда үш рет, төрт рет түсіп кетемін кейде. Қауіпсіздік белбеуі, оның барлығы, ол адам өз үшін, мен мынаны өзім үшін байлаймын. Отырған кезде рөлге. Жоғары дәлдікпен және жасанды интеллект нақты уақыт режимінде деректерді талдайтын камералар алдағы уақытта өзге де учаскелерге орнатылады дейді мамандар. Сондықтан көлік тізгіндеген жүргізушілерге ережені сақтауға кеңес береді. Бауыржан Жақсымбет, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.